Петропавлда волейболдан әйелдер арасындағы ел кубогы аяқталуға жақын. Бүгін жартылай финал ойындары өткізілді. Жергілікті Қуаныш волейбол клубы өз алаңында алматылық Алматы командасымен бақталастырды. Тартысқа толы кездесуде солтүстік қазақстандықтардың асығы алшысынан түсіп, финалға жолдама алды. Ақтық сында Петропавлдық ұжым Талдықорғандық Азулы Алтай мен чемпиондық атағы үшін күш сынасады. Қос мықты арасындағы ойын ертең 16:00-де Қуаныш волейбол клубының спорт кешенінде өтеді. Айта кетейік, КСРО-ның және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Валерий Елисеев тескелуге арналған дүбірлі додада 8 команда бақ сынасты.